Артем сәнді көрінемін деп денесіне сурет салдырып жүрген жастардың бірі. Ол қолына көптен армандаған жапон стиліндегі құмыра суретін салғызып отыр. Айтуынша татуировка жасатуды бұрыннан қалапты. Десе де оңтайлы сәттің орайы тек бүгін туып отыр екен. Еще 16 лет. Ну вот, решился уже наконец. Мен 16 жасымнан бастап татуировка салдырғым келген, әсіресе жапон стиліндегі құмыра суретін. Маған өте қатты ұнайтын. Бүгін міне жасатып отырмын, алдағы уақытта мен мұндай суреттерді тағы салдырғым келеді. Татуировка терасына бояу енгізіп, инемен салынатын сурет. Жуғанға өшпейтін сурет бүгін жастар арасында сәнге айналды. Алайда оның зиянын ұғып жатқан ешкім жоқ. Мамандардың айтуынша татуировка түрлі жұқпалы аурулардың тарауына себеп болады. Онкологиялық орталықтарға жылына терінің қатерлі ісігімен түсіп жатқан науқастарда баршылық. Татуировка жасаған, тату жасаған адамдардың терінің қатерлісіне шалдығу біріншісі көп. Өйткені әртүрлі красителдер қолданады, арнайы заттармен жасайды, соның бәрі теріге зиянына келеді. Сондықтан да мына татуаж, татуировканы қызығатын адамдардың терінің қатерлісімен ауру қаупы өте кәдімгі адамдарға, жай адамдарға қарағанда көбірек болып есептеледі. Татуировканың уақытша салдыратын түрі де бар, бірақ оның өзі аллергиясы бар адамдар үшін аса қауіпті. Таңшолпан Шамбай, Рашиден Якупов, Алматы телеарнасы.